барлықтарыңызға сәлем. Сіздермен бірге Азамат Зенкаев, Эйзи. Біз 7-ші кезеңдеміз. Сәл бір жетіспеушілік, сәл жетіспеушілік. Сіздің деп те қабылдай алмайды екен. Сол себептен жай мән бермеймін болды. Маған жеңіл болды, білмеймін Азамат. Эйзи мен Индира елемес. Қандай ұпай қояды екен сіздер? Дастан мырза, бір. Толқын ханым, бір. Әміре, екі. Асығаты көңілге тимейді екен. Халық жазып жатыр. Біз уже үйреніп қалдық Дастанның біріне деп. Ең басты әйтеуір халық қолдап отыр, соған мен қатты қуанам. Қазір келдім дайындықтан. Жақсы, жаман емес. Енді бұл әнді барша қазақ елі біледі деп ойлаймын. Индира ханым таңдаған ән. Біз ойланбастан Қуандық Рахымның «Мен қазақпын» деген әнін таңдадық. Азаматқа тыңдатқан кезде әрине бұл әнді білемін дегенде мен қуан кеттім. Біраз жүректі керек ететін ән. Дайындықпен келіп отырмыз. Жігермен бүйтіп айтып беруге тырысамын. Мен өзімді патриот ретінде қазақ тілін дамытып, бір кішкене соған бір сөз шығарып, кішкене бір үлесімді қосып отырмын деген үміттемін. Мысалға әндер жазуы деген сияқты, ол кезіндегі ата-бабаларымыз сияқты. Өз елімді, өз жерімді, өзімнің мәдениетімді, өзімнің тілімді бәрін-бәрін жақсы көремін. Шын жүректен жақсы көремін. Мен шетелге көп саяхаттайым. Демалыстан бөлек мен ол жаққа жаңа концерттерге де барып өнер көрсетем. Анкарада мен жаңағы патриоттық ән айтқан негізінде. «Жалғыз ғана елім» деген ән бар менде. Соны мақтаныш сезіммен айттым. Айта тұрып өзіміздің осы қазақ елімізді қатты сағындым. Себебі мен өте көп енді саяхаттаймын ғой. Бәрі бізге жетпейді. Қаншама әдемілікті көрсең де, бірақ өзіміздің жерімізге, топырағымызға ештеңе жетпейді. Мен елімді жақсы көремін, мен мақтанам. Менің денім таусылғанша елімді сүйіп өтем. Мен осы күшті емес па, мақтаныш қой. Қазақ елім мен жерім менің сіздерді бүгінгі республика күнімен шын жүректен құттықтаймын. Шаңырақтарымыз шайқалмасын. Көгімізде көк туымыз желбірей берсін. Аман болыңыздар. Мен сіздерді қатты жақсы көремін, шын жүрегіммен. Бақытты болыңыздар. Бұл жұп жанкүйердің жүрегіне жол табатын репертуарды жазбай-ақ таниды. Ал енді қазылар алқасының жүрегінен орын алса екен дейміз. Қарсы алыңыздар сахнада Эйзи және Индира елемес. Қазынамнан айрылып, жетатамды жақтым.
болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ. Эзі және Индира елемес. Домбырамен сүйімілдегі дарын бауырымызға да бір қошеметтеріңіз аялаңыздар. Жарайсың, рахмет. Көп-көп. Ал кезекті жұптың өнері. Қымбатты қазылар алқасы, көңілдеріңізден шықты ма, жоқ па? Пікірлеріңізден білейік. Ерлан мырза. Бұл енді қуандық деген біздің қазіргі таңдағы қазақ эстрадасының осы елдің жүрегінен ойып тұрып орын алған танымал әнші, талантты бауырымыздың репертуарындағы ән ғой. Енді бұны білмейтін қазақ жоқ шығар. Қазір кез келген жиын тойда, іс-шараларда мерекелік бұл ән қойылады, жиі айтылады. Мен жаңа мына жерде домбырашы жігіт кетіп қалды ғой, деймін. Қазақ әншіге де күйшіге де бай халықпыз, бірақ сол әншінің де әншісі бар, күйшінің де күйшісі болады. Мына дарын деген жаңа келіп өзі Индирамен азаматты демеп арасындағы домбыраны шертіп жатқан бұл біздің қазақтың маңдайына біткен бір үлкен күйші жігіт бұл, өсіп келе жатқан. Кешегі Рысбай Ғабдиевтер сияқты, Мағауия Хамзин сияқты біздің аталарымыз бар, аға буын тарихта қалған. Сондай бір биікке алып шыққан, алып жүрген азамат бұл. Сондықтан дарынға жеке қошемет білдіріп қойыңыздар. Мен шын айтайын, сіздерден дуэт көрген жоқпын. Бұл ән өзі дуэтке де көнбейтін ән ғой негізі шындығында. Қос дауыста бірге айтудың өзі де қиын. Бірақ дегенмен кәсіби музыканттар бұны жақсы білу керек деп ойлаймын. Палуанға оң солы бәрібір деген қазақта сөз бар да, қалауын тауып, ретін келтірсе, дуэтті әдемілеп шығаруға болатын еді негізі. Ал енді мен мына жерде тіл жағына келгім келіп отыр. Біріншіден сөз ұғынықсыз болды да, және интонация деген нәрсе қазақы болған жоқ. Қазақ болып тумағанда нетерім, та-та-ра деген бір ақсақ осы. Қазақ болып тумағанда нетерім, тарарара, тарарара, тарарара. Қазақтың ырғағы осылай жүру керек та. Бірақ мен өкінішке қарай осы жағын менің көңілімнен шыққан жоқ. Одан кейін енді екеуі де кішкене қобалжыды ма, ансамбль дейміз, дуэт дейміз, үйлесімділік жағына мүмкін уақыт аз болған шығар, дайындық аз болған шығар. Азаматтың дауысы аяқталып қалған кезде Индира қарындасым мына жақта әлі созып тұр партияны. Осы жағынан кішкене ақсады енді. Бірақ өздерінің деңгейінде алып шықты деп ойлаймын мен. Рахмет. Рахмет. Пікіріңізге рахмет, Ерлан мырза. Толқын ханым, ал сіздің пікіріңіз қандай болады? Енді Ерланның айтқан сөзіне шынымды айтсам 50%-дай қосылам. Енді бұндай патриоттық әндерді айтқан кезде мен ойлаймын, ол енді бір жеке әлем, бір жеке мына дауыстың да ырғағын өзінің бір адамның бойында бір ерекше бір мінезді талап ететін сондай бір жанрдағы әндер ғой. Мысалы, лирикалық әндерді айтатын болсақ, ол басқа жөн. Ал енді дәл осындай патриоттық әндерді айту үшін әрине оған мінез құлқы керек, жаңа ырғағын айтып отыр. Бірақ та енді екі дауыстап бұндай әндерді мен ойлаймын, әрине енді айтуға да болатын еді. Екі мысалы терцияға, не секстаға да жіберуге болатын еді. Бір унисонда айтпай. Бұл жұп бірде былай, бірде былай. Әрине енді репертуарға байланысты. Бірде ұтымды, бірде ұтымсыз болып шығады. Енді бұл сайыс болғаннан кейін әр жұп ізденісте жүреді ғой. Әсіресе осындай рэп бағыттағы жүрген балаларға мысалы ән айту қиынға түседі. Біз оны жақсы түсінеміз. Керісінше осы жерде азаматтың бүгін тым болмаса кішкене дауысын салып шығаруға тырысты. Енді Индираның бұрыннан осылай сахнада өзінің орны табылған әнші. Әрине енді дайындық ол ешкімге де артық болмайды. Дайындық бәрімізге де керек. Осы 35 жыл сахнада жүрген мен мысалы әлде үйренерім көп деп ойлаймын. Сондықтан да өнерде ол енді міне осындай бір деңгейге жеттім. Кәдімгі енді бүкіл жұлдыздарды аспаннан барлық жұлдыздарды ұстап отырмын деп ешкім бірде бір кәсіби әнші оны айта алмайды. Өйткені сол күні сенің өнерің тоқтап қалған деген сөз. Сондықтан да әрине үйренері әлі алда, әлі жас. Мен ойлаймын, бұл да үлкен бір енді өздерінің бір бағын сынап,
өздерінде бір қырнан көрсету, дуэт болу, өте қиын нәрсе дуэт болу. Бұл жерде де тағы Ерланға қосқым келеді. Екеулеріңіз екі жақта жүрсіздер. Мүмкін бірге қосылып, бір-бірлеріңізге қарап, бірге ән айтсаңыздар, мүмкін басқаша да шығатын еді деп ойлаймын. Бұл жерде тек ырғақ қана емес, бұл дауыстың қуаты кішкене маған жетіспеді. Дауыстың өзі жетіспеді. Бұл жерде басынан аяғын енді құлақта сынып қалған ән болғандықтан оны білеміз бәрімізде. Бұндай патриоттық әндер өте нақты шығу керек. Әр ноты өз орында болу керек. Тек ырғаққа ғана мән бермей, әуес қойлығына да көп жұмыс істеу керек деп ойлаймын. Рахмет. Даса Мырза, ал сіз әріптестеріңіз қосыласыз ба? Мен қосылам Толқын ғалымға да, Ерекеге де қосылам. Түсінікті. Қысқа, нұсқа. Көп рахмет пікірлеріңізге. Ал енді сіздердің қошан беттеріңізбен жұлдызды жұпты сахна сыртына шығарып салайық. Кейзи және Индира Елемес. Кейзи және Индира Елемес. Келіңіздер. Браво. Кейзи. Бара-бара жаңа қырыңыздан ашылып жатыр. Сіз келесі кезеңге өтсеңіздер, сіздерден не күтеміз? Осы проектте ең қатты өзгерген мен де ойлаймын дегенде, өзің қаттыдан мақтай береді дейді. Жоқ, мен қолдан келгенше ғой. Мен қолдан келгенше айтуға тырыстым, бірақ былай қарап отырсам, ұнамай қалған секілді, бірақ маған бәрібір. Индира, өте қиын әнге түсті таңдауларыңыз. Өзіңізге енді орындау қалай болды? Әділ қазалқасымен келісесіз бе? Негізі санаңыз өте дұрыс таңдалған. Және де не терем деп айтпадым деп тұр. Бірақ енді естісіздер ғой, не терем деп айттым мен. Және де патриоттық әндерді өте жақсы көремін мен. Және де бүгін мен мақтанып, қазақ екеніме мақтанып, сол сезімді жеткізе алдым деп ойлаймын.